Менің атым Али Асқар. Кәсіпкерлік басқармасында 2 жылдан астам уақыт жұмыс жасаудамын. Мансап мемлекеттік қызмет мектебінің түлегімін. Менің есімім Малика. Неге мемлекеттік қызмет дейсіздер ме? Елімнің дамуына үлес қосқым келеді. Менің атым Ержан. Мемлекеттік қызметте аз уақыт болғанына қарамастан, оны жақсы көріп үлгердім. Біздің басты міндетіміз өңірімізді дамытуға үлес қосып, халық үшін қолайлы жағдай жасау. Бізге әртүрлі сұрақтармен көп адам хабарласа жатады. Ал біздің міндет сол сұрақтардың шешімін табуға көмектесу. Өз жұмысыңның нәтижесін көргенде кеудеңді мақтаныш кернейді. Маған ұжымым ұнайды. Жұмысқа бейімделу кезеңі жеңіл өтті. Оған себепкер менің тәлімгерімнің зор үлесі. Оқу процесі тез әрі тиімді ұйымдастырылған. Жұмыста қиындықтар да болып жатады. Мемлекеттік қызметші болу оңай деп айта алмас едім. Бірақ біз қиындықтан қорықпаймыз. Әрбір мемлекеттік қызметші өз ісінің шебері болу керек. Біздің кәсіптегі ең бастысы нәтиже. Мемлекеттік қызметші болу біз үшін үлкен абырой.